Болса, өзің қарым-қатынасын, ата-анасымен, Раббысымен қарым-қатынасын, ішкі нәрсені тәртіпке келтірмей жатып, сыртқы нәрсені көрсетіп қою, сіздің мысалы сақал өсірдіңіз, басыңызға тақия кидіңіз, бірақ аузыңызда жаңағыдай темекі болса, немесе балағаттап жүрсеңіз, ол керісінше сіз исламға кір келтіріп жатсыз да. Енді өйткені ол одан да сіздің сақалыңыз болмаған дұрыс ондай кезде. Мұсылман дін жолында жүрген адам ретінде сізді қарағаннан кейін, егер бір адам жаңағыдай сол дін жайында бір жаман көзқарас қалыптасса, енді ол өте адам үшін өте бір қасіретті нәрсе. Пайғамбарымыз хадисінде келеді, бір адамдар бар дейді, сырттан қараған кезде мұсылман секілді өмір сүреді дейді. Бірақ өмірінің соңында қателік алдырып, діннен шығып кетуі мүмкін дейді. Сол секілді бір адамдар бар дейді, бір қарасаң дейді, мүлдем дінге қатысы жоқ адам секілді көреді дейді. Пайғамбарымыз хадисінде келеді, адам сендердің сырттарыңа, сендердің келбеттеріңе қарамаймын, сендердің жүректеріңе қараймын дейді. Бірінші адам өзінің жүрегін, қалбын дұрыстап алса, одан кейін ол сыртқы көрініс кейін келетін нәрсе.